Жарысқа Екібастұз қаласы мен еліміздің тағы басқа 6 өңірден барлығы 130-ға тарта спортшы келді. Балуандар әртүрлі салмақ дәрежесі бойынша боз кілемде белдесті. Мамырдың 14 мен 16 аралығында болған турнирдегі күрестер өте тартысты өтті. Жамбыл облысы, Ақмола облысы, Астана қаласы, Павлодар облысынан, Батыс Қазақстан облысынан мықты-мықты спортшылар келді. Жамбыл облысынан Мейіржан Ашыров дейтін Азия чемпионы жастар арасында қола жүлдегері. Осы Екібастұз қаласынан Сайбаталов Рифат дейтін балуан күресіп жатыр. Өте беделді балуандар. Боз кілемде Ернұр Қабатаев жоғары нәтиже көрсете алып чемпион атанды. 2007 жылдан бері еркін күреске қызығушылық танытып жүрген балуан облыс намысын түрлі жарыстарда қорғап жүр. Еркін күрес түрінен халықаралық дәрежедегі спорт шебері, Азия чемпионы, әлем чемпионатының күміс жүлдегері. Өзім Тұман Майаудан Павлодар облысына жаттығу жасадым. Сол жақта дайындалдым. Осы Агни Екібастұзда деген республикалық жарыс ересектер арасында өте жақсы деңгейде өтуде. Жақсы жарыс Астанадан және басқа жақтан қалалардан келіп жатыр. Ересектер өздерін сынап бақ сынауға республикалық жарыс. Бұл жыл сайын өтеді. Өте жақсы деңгейде өтеді. Жарыс нәтижесі бойынша Екібастұздықтардан жүлде алғандар бар. Аса ауыр 120 келі салмақ дәрежесінде Дмитрий Попов чемпион атанса, Расул Татаев қоладан жүлде алды. Сонымен бірге түрлі салмақтарда Руслан Омаров, Рифат Сайбаталов екінші орын алса, Тимур Садриев үшінші орынға табан тіреді. Көрсеткіш жаман емес, ал жеңіске жеткен спортшыларға алғыс хаттар, медальдар мен естелік сыйлықтар табыс етілді.